Үміт пен күдіктің арасында. Ассалаумағалейкум, керек арнасы ұсынады. Тақуа кісілердің бірі Сануси, өзін сәт сайын Алла Тағаланың бақылап тұрғанын сезінгенде, жанын қоярға жер таппай кететін. Өйткені жаратушы еден қатты қорғатын. Күнара ораза ұстайтын. Қолындағыны қанаға тұтатын. Өзі бермесе, ешкімнен көз сүзіп ештеңе сұрамайтын. Ораза ұстаған күйгіндері аузың берік пе деп сұрағандарға шынымды айтсам, ораза ұстадым деп те, ұстамадым деп те айта алмаймын деп көмілжей жауап беретін. Ораза ұстағандықтан ұстамадым дей алмаймын. Алайда менікі қабыл болатын кәміл оразаға жата ма, жатпайды ма деген іштегі күдікпен ұстадым деуге де аузым бармайтын. Оның рухани тереңдігін білмейтіндер, өзіңнің ауыз бекітіп, бекітпегеніңді білмейсің бе? Дегенде ләмейм деп жауап берместен, ол жай ғана күлімсірейтінде қоятын. Мақала авторы Құдайберді Бағашар. Назарларыңызға рахмет.